Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Кредитный история, кредитный база, первый кредитный бюро деген сөздер кездесіп жатады өмірімізде. Егер бір төлей алмасаң, болды, сені 10 жылға немесе 7 жылға қара тізімге салып тастайды, ешқашан бермейді, барлық банктер бірден отказ береді деп жатады ортамызда. Бұл бір аңыз әңгіме негізінде. Мен сізге интернеттен оқыған нәрсемді видео ретінде шығарып берейін. Мен өзім де интернеттен оқып шок болдым. Әрі мен Қазақстан сайттарында оқыдым. Ең біріншісін айтып кетейін. Бәрінде бір базы емес. Кейбір банктер ол кредитный бюроға қарамайды. Тіпті қара тізімде жатсаңыз да сізге бере береді. Соның ішінде Евразийский банк сондай кредитный бюроға қарамайды. Сіз 10 жерден де төлей алмасаңыз, 10 жерге де қара тізімге кіріп кетсеңіз де Евразийский бере береді. Тек қана Евразийский емес, мен танысым арқылы біліп отырғаным. Басқа да банктер беруі мүмкін. Тек қана ерінбей білу керексіздер. Яғни бұл аңыз әңгіме. Сіз бітті қара тізімге кірдіңіз, чорный списокке. Сізге енді ешқандай банк бермейді деген сөз емес. Екінші, ең бірінші рет кредит алып жатырғанда сізге көп мөлшерде ақша бермейді. Себебі сіздің кредитный историяңыз дым жоқ. Яғни сіз өмірі алып көрмегенсіз. Сондықтан сізге банк азғантай ақша береді. Азғантай дегенде бұл 100 мың, 200 мың емес. Банк ол өзі шешеді. Бірақ сіз таңғалмаңыз, егер сіздің қалаған сомаңызды бермесе. Себебі сіз ең бірінші рет алып отырсыз. Кредитный историяны дұрыстау мүмкін емес, одан шығу мүмкін емес деген сөздер кездесіп жатады. Мен 10 жылға кеттім, маған енді ешқандай банк бермейді деген сөз ұғым дұрыс емес, ол аңыз. Сіз егер осы видеоның астында Moneyman-нен ақша алсаңыз, сіз кредитный историяңызды тұрсап бастайсыз. Яғни кредитный историяда тұрады. Міне, анандай пәленше дүкеншіп Moneyman-нен осындай ақша алып, уақытында төледі деп тұрады. Яғни сіз кредитный историяңызды тұрсайсыз. Сіз әдейі ала беруіңізге болады. Moneyman компаниясына ең бірінші рет сіз ақша алсаңыз, сізге бірінші ақшаны процентсіз береді. Көбінесе адамдар сізді кредитный историяңызды тазартып беремін, одан шығарып беремін. Сіз таптаза боласыз, сізге кез келген банк бере бастайды деген ұғым ол өтірік нәрсе, ол аңыз әңгіме. Олар тек алаяқтар. Ондайларға сенбеңіздер. Бірден қара тізімге салыңыздар, сөйлеспеңіздер. Диалогты жалғастырмаңыз. Қара тізімнен шығарып берем деген сөздер, олар алаяқтар. Кредитный история байларды бөлек, кедейлерді бөлек, орташа адамдар бөлек деп қоймайды. Ол жер бір база. Оны өшіру мүмкін емес. Ол 10 жылдан кейін өзі автомат түрде өшіріледі. Сондықтан статусқа бөлмейді. Сондай сөздерді кездесіп жатады. Кредитный история байлардікі мощный болады, орташалардікі бөлек болады деген әңгіме емес. Бәрімізде бірдей болады. Сіздер енді білесіздер кредитный история туралы. Мен кредитным историям бөлінді болды. Маған ешқандай банк бермейді. Мен қиналып кеттім демен. Сондықтан Moneyman-нан алып көріңіз, азғантай сома сөйтіп өсіре беріңіз. 5 мыңнан 7 мың, 8 мың, 9 мың сөйтіп әдейі ала беріңіз. Сіз кредитный историяны дұрыстап алғаннан кейін алдағы уақыттарда банк сізге ірі ақша береді. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш.